Сәлеметсің дерме, әдебиетті оқу сабағын бастаймыз. 3-ші сынып, 79-ші сабақ, бөлім су тіршілік көзі, сабағымыздың тақырыбы су тіршілік көзі, ақбас торғай ертегісі. 1-ші тапсырма, бөлімнің қалай аталатынына мән беріңдер, пікірдің дұрыстығына дәлел келтіріңдер. Сусыз өмір сүру мүмкін емес, су бар жерде ырыс бар, судың да сұрауы бар. Су тіршілік көзі, өйткені су бүкіл тірі табиғаттың қайнар көзі. Адамдарға және басқа да тіршілік иелеріне өмір сыйлайды. Тірі табиғат иесі сусыз өмір сүре алмайды. 2-ші тапсырма мәтінді тыңда. Ақбас торғай ертегісі. Ерте-ерте-ертеде бір жылдағы 365 күн бойына тырс етіп жаңбыр-жаңбап тамбапты. Жер бетіндегі мәуелі өскен ағашта, құлпырған әсем гүлдерде, жайқалып тұрған өсімдіктердің жапырақтары да шыжыған ыстықтың салдарынан сарғайып солыпты. Бұдан былайғы жерде тірі жүрудің қиындығын білген құстар су табудың амалын қарастыру үшін көп болып жиналып кеңес құрыпты. Содан құстардың бірі: теңіз жағалауына барсақ, кебірсіген тұмсығымыздың суға тиюі сөзсіз ғой. Бірақ ол тым алыс, енді не істесек екен, депті. Ақтырна: оның шарасы жеңіл, теңіз жағалауынан шоқ, бір әріп қассақ судың өзі ағып келеді, депті. Құстар бұл ақылды жөн көріп, теңіз жағалауына арық қазуға бармақшы болыпты. Тек бір торғай ғана жаным қиналмасын деп, төбе жағын аппақ қып бояп алыпты да құстарға: қылшылдаған жас емес, қырқылжының бірімін, басымды ағарды. Бұл жұмысқа қайтып атсалыспақпын, депті. Құстар оған қалсаң қал дегеннен басқа ештеңе айта алмапты. Сөйтіп құстар теңіз жағасынан тұмсықтарымен шоқып арық алуға таба жапа тармағай аттаныпты. Олардың шоқи-шоқи тұмсықтары қанап кетіпті. Шыжыған ыстық күн қанаттарын күйдірердей болыпты. Олар ыстықтан пысынап өлуге айналғанда ғана суы бар салқын жерге барып, аз тыныстап алып, жұмыстарын қайта жалғастырады екен. Олар сөйтіп 7 күн 7 түн тынбай еңбектеніп, теңіз жағасынан арық тартып әкелді. Су ағып өткен алқап жасыл түске еніп, гүл бәйшешек құлпыра ашылыпты. Бұны көріп шаттаған құстар шаттығанын шырқап, шарқ ұрып, қуаныштарын салтанат етіпті. Басын ақ бурымен бояған манағы торғай ғана іш құса болып жабырқайды екен. Қанат қағып, шарықтауға, ән жырқауға оның дәті бармапты. Басқалар мазақтап күлеме деп басын да көтере алмапты. Қанша жуып арпалысса да, басындағы ақ борды да кетіре алмапты. Сондықтан жұрт оны қазірге дейін ақбас торғай деп атайды. 3-ші тапсырма мәтін неліктен ертегіге жатады? Себебі, мәтіндегі оқиғада құстар бір-бірімен сөйлеседі. Бұл шындыққа жанаспайды, сондықтан бұл мәтін таңғажайып ертегіге жатады. 4-ші тапсырма ертегіні басқаша тағы қандай, қалай атауға болатынына мән беріңдер. Осының ішінде ең басты тақырып қайсы деп ойлайсыңдар? Құстардың тіршілігі, құстардың қуанышы, су тіршілік көзі, жалқаулық. Әрине, су тіршілік көзі тақырыбы сәйкес келеді. 6-ші тапсырма ертегі бойынша берілген суреттерге тақырып қойып әңгімеле. 1-ші суретте қуаңшылық су жоқ, ал 2-ші суретте суы бар жердің нуы бар. Міне, су ағып жатыр, барлық жер көк алқапқа енген. Сусыз тіршілік жоқ, сусыз аң, құста, адамдар мен өсімдіктер де өмір сүре алмайды. Су күнделікті тіршілік иелеріне қажет. Су өсімдіктердің басты қорегі. Су тірі ағзаларының, өсімдіктердің, жануарлардың өмірімен тығыз байланысты болғандықтан сусыз өмірді елестете алмаймыз. Барлық тіршілік иесі суға тәуелді. 2-ші тақырып сулы жер, нулы жер. Табиғаттың көркін ажарландырып, жер бетін саялы баққа айналдыратын байлық көзі су. Су бар жерде тазалық бар, береке молшылық бар. Су жер бетін жасыл жерекке айналдырады. 7-ші тапсырма ертегіні бөліктерге бөліп ат қой әңгімеле. Ең алдымен құстардың кеңесуі, 2-ші торғайдың ұлығы, 3-ші құстардың қуанышы, 4-ші торғайдың өкініші. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.